Қазан айының соңғы жексенбісі әлеуметтік қорғау жүйесі қызметкерлерінің кәсіби мерекесі. Осыған орай Шымкентте осы 10 күндік іс-шаралар жоспары бекітілген. Соның аясында арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету орталықтары Арбат саябағында қолөнер бұйымдарының көрмесін көпшілік назарына ұсынып, алтын күз жәрмеңкесін ұйымдастырды. Бұл қолөнер бұйымдары әр автордың маңдай терімен жасалған, мүмкіндігі шексіз азаматтардың жан дүниесімен негіздей. Әрбір туындыға қарап, ісмерлердің еңбегіне тәнті боласын. Көрме сонысымен де ерекше. Безендірілген көкөністер де көпшілік назарын өзіне қаратты. Әлеуметтік қызметкерлердің де қолынан шыққан заттар бар. Қызмет алушыларымыздың барлығының қолдарынан шыққан түрлі бұйымдар, асатасынан деп бірінші әуелі наннан бастадық, одан кейін жағы қызмет алушыларымыздың түрлі дәнді дақылдардан өздері ұйымдастырып жасаған қолөнер бұйымдары бар. Әлеуметтік қызметкерлерімізбен бірге ұйымдастырып жасаған түрлі жаңағы картинкалар бар, қолөнер бұйымдар бар. Барлығын солын бүгін мына Арбатта көрмеге алып келдік. Үшінші мегаполисте қазіргі таңда 2000-ға жуық әлеуметтік қызметкер бар. Іс-шараға басқармаға қарасты 17 орталық қатысты. Әлеуметтік сала мамандары өздерінің шығармашылық қабілетін шыңдап, қызмет алушылармен бірге атқарған жұмысымен таныстырды. Бізде қарасты 17 орталық бар. Сол орталықта жататын қызмет алушыларымыз бар, сол интернатта жататын балаларымыз бар, азаматтарымыз бар, мүмкіндігі шектеулі. Солардың өздерінің қолөнерімен жасалынған жұмыстарын көріп көріп отырсыздар. Әр орталық өзінің еңбегін көрсету мақсатында алаңға шығып, өздерінің жұмыстарын көріп өтті. Айтып өтейік, елімізде әлеуметтік қорғау жүйесі қызметкерлерінің күні 2011 жылы белгіленіп, содан бері қазан айының соңғы жексенбісінде тойланып келеді. Нұрлан Пайызов, Амантай Өлбеков, Диана Алиқызы, жаңалықтар.